Ақмола облысы өнеркәсіптік өндіріс саласы бойынша көш бастап тұр. Жыл басынан бері аймақта 55 миллиард теңгенің өнімі өндіріліпті. Бұл туралы облыстық әкімдіктің кеңейтілген кеңесінде мәлім болды. Дегенмен кейбір салалар әлде де кенжелеп тұр. Солардың бірі құрылыс саласы. Аймақта әсіресе тұрғызылуы ұзаққа созылып келе жатқан нысандар көп. Облыс әкімі жауапты тұлғаларға сақалды құрылыстардың мәселесін биыл түбегейлі шешуді тапсырды. Одан қалды мемлекеттік жекеменшік әріптестікті де жетілдіру қажет. Әзірге өңірде ондай нысандар саусақпен санарлық, ал 100 нақты қадам ұлт жоспарын жіті жүзеге асыру үшін күн тәртібінен еш түспейтін болады. Біз биыл 5 мектепті пайдалануға беруіміз қажет. Одан бөлек 7 ауылдың амбулаториялық қосындарының құрылысы тағы бар. Барлығына қаражат толық бөлінді. Державин қаласындағы ауруханаға да ақша жетіспей, құрылыс жұмыстары баяулап қалған еді. Қазір оған да қаржы жеткілікті. Сондықтан барлық басталған құрылыстарды осы жылы аяғына жеткізуіміз керек.